Сенаторлар ауыл шаруашылығы саласын сынға алды. Жыл сайын бюджеттен қомақты қаржы бөлінетін еліміздің аграрлық секторы оң нәтиже көрсетпеуде. Бүгін сенаттың отырысында ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметовке осындай сын айтылды. Есеп комитетінің мәліметінше, өткен жылы ауыл шаруашылығын мемлекеттік қолдау көлемі 29% артқан, алайда аграрлық саланың жаңа бағдарламасы нәтиже бермеуде. Жоғары палат депутаттарының айтуынша, саланы дамыту үшін белсенді шешім қабылдау қажет. Тіпті сенат спикері Қасым Жомарт Тоқаев сала басшысына жылына 60 мың тонна ет экспортталатыны туралы берген уәдесінде есіне салды. Жарнамасы жер жарған бағдарламаны сөзбен емес іспен жүзеге асыруда тапсырды. Каждая государственная программа. Әр министр келіп, жаңа бағдарлама жасайды. Бұл бағдарлама емес, жақсы тілектер ғана сияқты. 2020 жылы тағы біреуін жасаймыз дейсіздерде, оны да алдыңғы 60 мың тонна етті экспорттау жоспары сияқты жарнамасын асырасыздар. Асқар Исабекұлы, сенімді ақтамай отырсыз. Ауыл шаруашылығы саласының маманысыз, сізге сенім артып өкілет берді. Шешім қабылдаңыз, алға жылжуымыз керек. Ал сенаторларға ыңғайлы уақытта ауыл шаруашылығы кешенін дамыту бағдарламасын кеңірек таныстыруды ұсынған үкімет басшысының орынбасары ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов жаңа бағдарламаның қатты жарнамаланғаны туралы сынға келіспейтінін айтты. Оның айтуынша жаңа бағдарламада нақты индикаторлар көрсетілген. Бұл бағдарлама енді ғана басталып жатыр. Сондықтан мұны басталмай жатып, қазір анау қайда мынау қайда деген кішкене артық деп есептейміз. Соған қарамастан мұны осы қабылданған шаралардың нәтижесіне бүгін таңда жаңа бағдарламаның нәтижесін біз көріп отырмыз. Ол жөнінен нақты бізде деректер бар. Бүгін таңда айталық 330-дан астам кооператив құрылған болатын болса, солардың өзі 25 мың тонна сүт қосымша өндіріп отыр. Не болмаса 1300-дей астам отбасылық мал бордақылау алаңдары ашылды. Ол жерде бүгін таңда 22 мың бастай мал бордақыланып жатыр. Бұның бәрі енді факт, оның бәрін тексеруге болады, оның бәрін көруге болады, оның бүгін айталық бұл бір болжам емес.